Сәлем достар, сендермен бірге қаржы мектебі бағдарламасы. Бүгін біз өте қызықты, ал ең бастысы өте пайдалы ақпараттарға толы саяхатқа бірге аттанамыз. Достар, өткен бағдарламада біз ақша туралы сөз қозғадық, иә? Иә. Жалпы, ақша деген не? Айтып беріңдерші маған. Ақша дегеніміз ол пайдамен келетін зат. Және онымен кез келген мәселені шешуге болады. Ақша арқылы біз өзімізге керекті заттарды ала аламыз. Ақша деген біздің қаруымыз болып табылады. Біздің қаруымыз дұрыс, Меруерт. Ақша дегеніміз күнкөріс құралы. Ақша деген пайдалы зат. Ақшамен пайдалы зат сатып алуға болады өзімізге, иә? Ал бүгін біз балалар сол тақырыпты жалғастырып, қолма-қол ақша және де қолда жоқ ақшаның не екенін және де оны қалай пайдаланатыны туралы сөз етеміз. Мінекей, алдарыңда монополия ойыны тұр. Келіңдер. Қасыма келіңдер. Жалпы бұл монополия ойынын барлықтарын ойнаған шығарсыңдар кезінде, иә? Иә. Аха. Енді мына жердегі ақшаларды біртіндеп өздеріңе алыңдар. Алыңдар, пачка-пачкамен алыңдар. Мирас. Мыналарды сен алам. Аха. Ал енді достар, бұрынғы заманда адамдар сауда-саттықты мынандай қолма-қол ақшамен жасайтын. Дұрыс па? Иә. Ал қазір біз кейде бұл ақшаға жүгінбей-ақ қалай сауда-саттық жасай аламыз? Карта арқылы. Дұрыс айтасың, Меруерт. Картамен де, яғни қолда жоқ ақшамен есеп айырысуға болады. Енді орындарыңа отырыңдар. Балалар, енді қолдарыңдағы ақшалармен бір-бірімен ауысып көріңдерші. Алмастырыңдар ақшаны. Міне, қолма-қол ақша осылай қолдан қолға ауысып кете береді, иә, дұрыс қой. Ал қолда жоқ ақша, жаңа ғана Меруерт айтқандай, карточкадағы ақшалар қалай жылжиды, бір-бірімізге қалай барады? Банк арқылы. Банк арқылы. Яғни біз карточканы банкомат арқылы, болмаса қазіргі интернет желісі арқылы аударамыз. Дұрыс қой? Иә. Сонымен балақайлар, қолма-қол ақшаның және де қолда жоқ ақшаның қалай жұмыс істейтінін түсіну үшін біз қаржылық сауаттылығымызды арттыруымыз қажет. Ал дәл осыны біз қаржы мектебінде үйренеміз. Қолма-қол ақша әркімнің әмиянында жүретін түрлі түсті банкноттар. Ол төлем жасауға қажетті нақты ақша. Қолда жоқ ақша банк есеп шотында немесе төлем карталарында жатқан ақша. Қолда жоқ ақшаны ұстап көру мүмкін емес. Ол виртуалды түрде болады. Оны қолдану тәсілі де әртүрлі. Мысалы, банкке барып жазбаша түрде нұсқау бойынша төлем жасауға болады. Немесе карточкамен есеп айырысуға мүмкіндік бар. Алғашқы рет қолда жоқ ақшамен төлем жасау 18 ғасырда Ұлыбританияда жүзеге асты. Ол кезде ақшаның орнына вексель мен чек жүретін. Чек иесі өзінің ақшасын банк шотында сақтайтын. Бірақ өзінің чек кітапшасындағы арнайы түбіртек қағазымен банкке белгілі бір соманы төлеу туралы нұсқау бере алады. Чек арқылы ақша алу үшін кітапша иесінің қолы керек. 20 ғасырдың 70 жылдарынан бастап техникалық прогрестің арқасында электронды төлемдерді жүзеге асыру мүмкін болды. Содан бері банк автоматтары адамзат баласының серігіне айналды. Банк автоматтары арқылы қолма-қол ақша алуға, төлем жасауға, ақша аударуға, есеп шотқа ақша салуға мүмкіндік бар. Осы күнге дейін телеграф арқылы ақша салу жүйесі жиі пайдаланылады. Қолма-қол ақшасыз есеп айырысу, сауда жасау өте ыңғайлы. Бірақ электронды ақшаны біз не? Қолмен ұстай алмаймыз. Егер сендер карточканы жоғалтып алсаңдар, ақшаларыңды ешкім ұрлап қоймайды. Кредит карталары қолма-қол ақшасыз есептесудің ең көп тараған түрі. Американдықтар әмияндарына шамамен 600 миллион кредит карточкасын салып жүреді екен. Егер соның бәрін жинаса, биіктігі 288 шақырымға жететін мұнара тұрғызуға болады. Қаржылық сауаттылық бұл ақшаға қатысты жасаған әр қадамыңа деген жауапкершілік. Ал енді достар, қолда жоқ ақшаның тиімді және тиімсіз тұстарын анықтап алайық. Ол үшін біз ойын ойнаймыз. Біздің ғажайып интерактивті тақтаға қараңдар. Бұл жерде 5 қорап бар. Осы қорапты алып тастағаннан кейін ар жағында жазылған, яғни қолда жоқ ақшаның тиімді және тиімсіз тұстары жазылған ғой. Соның дұрыс немесе бұрыс екенін анықтап беру. Бәрі түсінікті ғой? Иә. Ендеше ойынымызды бастаймыз. Кім бірінші тақтаға шығады? Кел, Мирас. Қай қорапты таңдайсың? Мынау қорапты таңдаймын. Аха. Сонымен бұнда не деп жазылған? Қолма-қол ақшасыз төлем
қауіпсіз. Жаңағы қолда жоқ ақшаның артықшылығы ма, әлде кемшілігі ме? Артықшылығы. Артықшылығы ма? Тексер. Бәрекелді, өте дұрыс. Орныңа отыра қой. Келесі, Жанел. Қай қорапты таңдаймыз? Мен мына қорапты таңдаймын. Ал не деп жазылған? Ақшалай төлем барысында уақыт үнемдейміз. Қолда жоқ ақшаның бұл артықшылығы ма, әлде кемшілігі ме? Артықшылығы. Дұрыс. Қол шапалақ, орныңа отыра қой. Келе қой, бақытлы. Қандай қорапты таңдаймыз? Мен мына қорапты таңдаймын. Не деп жазылған? Қолма-қол ақшасыз есептесу ірі соманы қолға беру қажеттілігіне жояды. Бұл енді қолда жоқ ақшаның артықшылығы ма, әлде кемшілігі ме? Артықшылығы. Тексеріп көрейік. Өте дұрыс. Рахмет, бақытлы. Ерасыл, кел. Қайсысын таңдаймыз? Мен ортасындағын таңдаймын. Көрелік. Бұнда не жазылған екен? Кейбір сауда орындарында немесе кейбір елдерде қолда жоқ ақшамен есеп айырысу үшін былай айтқанда пост терминалдар болмайды. Банктың арнайы құрылғылары. Бұл дегеніміз қолда жоқ ақшаның артықшылығы ма, әлде кемшілігі ме екен? Менің ойымша кемшілігі деп ойлаймын. Кемшілігі ма? Иә. Кәне тексеріп көрейік. Өте дұрыс. Қол шапалақ. Рахмет, Ерасыл. Тағы бір қорабыңыз қалды. Келе қой, Меруерт. Бұл қорап саған. Ал не деп жазылып тұр? Электронды шот хакерлердің оңай олжасы. Шынымен де кейде кейбір хакерлер шоттарымызды бұзып, ішінен ақша алып алуы мүмкін ғой, иә? Иә. Қолда жоқ ақшаның артықшылығы ма, әлде кемшілігі ме? Кемшілігі. Өте дұрыс. Қол шапалақ. Мінекей балақайлар, мына ойынменен біз қолда жоқ ақшаның артық не кем тұстарын анықтап алдық. Бәрі түсінікті ғой сендерге? Иә. Жарайсыңдар. Біз емберге ойынды ұштап, табыс тәлімге қадам бас. Білім бұлағы, қаржы мектебін, үйретуден жалықпас. Ақша табу, оны жинау, тәсілдерін көрсетеді. Кел ендеше, мұқият бол, қаржы әлемі қызықты. Балақайлар, ақшаны ол қандай болсын? Қолда жоқ ақша ма, болмаса қолма-қол ақша ма? Оны жарата беруге бәріміз шеберміз ғой, иә? Иә. Ал оны еңбектермен тауып, оны көбейту, дұрыс жұмсау бәріміздің қолымыздан келе бермейтін іс. Сондықтан меніңше бұны біз пән ретінде мектеп бағдарламасына енгізуіміз керек. Ал кейбір шетелдерде оны әлде қаша жасап қойған. Әлемдегі ең алғашқы чекті 1659 жылы 16 ақпанда ағылшындық Николас Ванакер жазып берген екен. Чек 400 фунт стерлинг, бүгінгі 42.000 фунт стерлингке немесе 68.000 долларға тең жазылған. Қаржылық бағалы туынды Ұлыбританияның ұлттық банк мұрағатында сақтаулы. Тәртіп, жоспарлай білу, бұның барлығы қаржылық сауаттылықтың негіздері. Дәл осыны біз қаржы мектебінде үйренеміз. Достар, бүгінгі таңда қолма-қол ақшасыз есеп айырысады. Ал 2013 жылы Қазақстан Республикасының үкіметі өзінің қаулысымен жеке кәсіпкерлерді, сонымен қатар заңды тұлғаларды төлем қабылдайтын терминал орнатуларына міндеттетті. Ал, достарым, маған мына сұраққа жауап беріңдерші. Осы пластикалық картамен есеп айырысып, немесе сауда жасап көрдіңдер ме? Жоқ. Мүмкін ата-аналарың жасаған көрген шығарсыңдар. Иә. Көрдіңдер ме? Қалай жұмыс істейді, айтып беріңдерші маған, Мирас. Карточканы алады да, терминалға салады, сол кезде номерін жазады. Нөмірін жазады. Ақша береді. Оңай картасымен қолданамын. Не үшін қолданасың? Автобустарда. Жол ақысын төлеу үшін. Иә. Мен ойын сауық кешендеріне барған кезде сол жақтағы карточкалармен ойын Өте дұрыс. ойнаймын. Иә, сондай картамен де ойын ойнауға болады. Төлем карталарының бары ол тек қана қажеттілік емес. Ол қаржылық сауаттылықтың белгісі. Жер бетінде әрбір 5 минут сайын бір банкомат орнатылады. Ол айына 6500 операция жүргізеді екен. Тіпті кейбір банкоматтар алтын құйма және алтын монета береді. Бір қызығы, банкоматтар жиі қателеседі. Жылына шамамен 250 долларға және банк пайдасына емес.
Достар, біздің қаржы мектебі қаржы әлеміне дұрыс қадам жасауды үйретеді және көрсетеді. Ал көмекшілерім менің, бүгінгі сабақты қорытындылайық. Ол үшін ойын ойнаймыз. Мына тақтаға назар аударыңдар. Бұл жерде қолма-қол ақшасыз есеп айырысудың неге тиімді екенінің 5 себебі жазылған. Ал сол 5 себептің тұсына сендер дұрыс суретті орналастыруларың қажет. Бәрі түсінікті ғой? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Бірінші кім? Ерасыл, келе ғой. Пайдалануға ыңғайлы. Екінші сурет. Оған үшінші сурет деп ойлаймын. Тексер. Өте дұрыс. Көп рахмет, отыра ғой орныңа. Иә, шынымен де пластикалық карточканы қолдану өте ыңғайлы. Әмияныңа ауыр тиындарды көп мынандай ақша қағазды салып жүрмейсің, дұрыс қой. Ары қарай кеттік. Келесі кім? Кел, Бақтылы. Екінші себеп арақашықтықты еңсеру. Бірінші сурет. Тексеріп көр. Қап, әттеген ай, дұрыс емес. 4. Сонымен 4. Орнына қойып қойым. Өте дұрыс. Көп рахмет, орныңа отыр. Мысалға, қолма-қол ақшан, е? Ол ақшалай, ол қағаз ақша болсын, немесе темір ақша. Сендер оны чемоданға салып, көлікке отырып, пойызға отырып, немесе ұшаққа отырып, басқа жерге апару өте қиын емес пе? Е? Иә. Қолма-қол ақшасы есеп айырысу арақашықтықты еңсереді. Яғни банкомат арқылы, интернет арқылы, интернет-банкинг арқылы ақшаны әлемнің түккір-түккіріне жеткізе аламыз. Кез келген жеріне. Түсінікті ғой барлығы? Иә. Әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен кел, Мирас. Шотқа түскен төлемдердің ашықтығы дейді. Екінші сурет деп ойлаймын. Екі ме екен? Иә. Әне көрейік. Өте дұрыс, тамаша, көп рахмет. Меруерт, кел. Банк есеп шотында ақшаны сақтау мерзімі шектеусіз дейді. Соңғы сурет деп ойлаймын. Кәнекей, тексереміз. Жарайсың, өте дұрыс. Қанша уақыт болса да сақтай бересіңдер ақшаны. Ал егер сізде депозит болса, тіпті оған пайыздар қосылып, сендердің ақшаларың көбейеді. Жанел, өзің ғана қалдың, келе ғой. Қасыма, кез келген елде көптеген адамдармен бірден мәміле жасауға мүмкіндік бар дейді. Иә. Керемет, Google шапалақ. Мысалы, мен қазір бір Америкада жүрсем, сендер маған осы жерден қомақты бір соманы интернет-банкинг арқылы маған салып жіберсеңдер, мен ар жақтан санаулы минуттардың ішінде сол ақшаны банкоматтан суырып алам. Міне осы. Жалпы балалар, бүгінгі сабақтан сендер не ұқтыңдар? Айтып беріңдерші маған. Я, Бақтылы. Бүгінгі сабақта мен қолма-қол ақшаның орнында одан да карточканы пайдаланғанның оңай екенін түсіндім. Қолма-қол ақшаны карточкада ұстаған ыңғайлы екенін ұқтым. Жақсы, я, Жанел. Мен карточканың 5 тиімді тәсілдері бар екенін ұқтым. Ақшаны көтеріп жүрмей, оданша карточка мен жүру. Есеп айырысқан, сауда жасаған тиімді дегенді түсіндің, я? Жарайсың, Мирас. Ал, Меруерт. Мен карточка арқылы шет елдегі достарыма, туыстарыма ақша аударуды түсіндім. Өте дұрыс. Достар, күнделікті қолда жоқ ақша мен қолма-қол ақшалар айналымға түсіп, мемлекеттің ақша айналымын құрайды. Ал қолма-қол ақша мен виртуалды ақшаның жалпы сомасының бір-біріне деген қарым-қатынасы бұл мемлекеттің төлем жүйесінің қандай деңгейде тұрғанын көрсетеді. Достар, қаржылай сауатты болуда біздің қаржы мектебі сендерге үйретеді. Сондықтан естеріңде болсын, есепсіз дүние жоқ. Келесі кездескенше сау болыңдар.